Домбыра шықса үнің күмірлеген, даусым бірге кетсе бұл кім деген. Баласы Күреңбелдің әбікен ғой, жүз топта қаршыға келдірмеген. Ассалам ағалекім, ардақты ағайын. Кеш жарық құрметті көрмен эфирде болмыс ток-шоуы. Биыл 15 мамыр Жетісудың жыр жүйрігі әбікен Сарыбайұлына 90 жыл. Бүгінгі хабарымызды ақынның мұрасына ол қалдырған ізге арнасақ. Жастайынан жырдастандармен сусындап, Қалқа Жапсарбаев, Үмбетәлі Кәрібаев секілді ірілердің тәлімін алған әбікен атамыздың қалдырған мұрасы әлі толық зерттелмеген. Рас айтасың, Арман. Ұстазым Қалқаменен Үмбетәлі өзіме тірі жанның келмес әлі деген азулы ақынның көкшетаулық Көкен Шәкеев айтыс қабыланына теңеген әбікен Сарыбаевты өзге түгілі өз жұрты әлі толық тани қойған жоқ. Олай болса, хабарымызды бастайық. Жақсы аға, экранға жер салыңыздар. Айтпаған жазбаласың талабыңнан, келден майсан емеспен бадабыңнан, әлді өзің ереуліп қалғанғысың алматының іші бап шарабыңнан. Бұл 1961 жылдан бастап, республикалық айтыстарға қатысып, қазақтың ерекше өнерінің қайта жандануына үлес қосқан, биыл 90 жылдығы аталып өтетін ақын әбікен Сарыбаевтың даусы. Қалқа Жапсарбаев, Кенен Әзірбаев, Үмбетәлі Кәрібаев секілді жыр жүріктерінің дүбіріне әбікен ақында ілесіп, ақсақалдардың батасын алған. 60 жылдары сүре және түрі айтыстарда ерекше шабысымен ел назарына іліккен әбікен Сарыбаев пен Қалихан Алтынбаевтың ақындық өнеріне Ғабит Мүсірепов зор баға берген еді. Ұстазым Қалқаменен Үмбетәлі өзіме тірі жанның келмес әлі деген адуында ақынның суырып салмалықты былай қойғанда, Көрғұлы, Қамбар Батыр секілді жыр дастандарды жастайынан жатқа айтқан жыршылық өнерде бар еді. Ол 1983 жылы Алатау телеарнасына барып, Бақтыбай мен Тезек Төренің айтысын таспаға түсірткен. Бұлардың бойындағы тек ақындық емес, бұлардың бойындағы мен жыраулықты, термешілікті, тарихшылдықты, көрегендікті көңілге түйген мен бұлардан көп алып әсер алдым. Әзірге жастардың ондай некен саяқ жоқ ондайда. Тек қана ақымыз дейді несінде жыраулық үлгі, дастан айту, қисса айту, терім айту, мына батырлар жырын жырлау бұл кісілерде керемет. Бұлар тоғыз өнерді бойына тоғыстырған ақындар еді. Көкшетаулық Көкен Шәкеев көзі тірісінде өзі жайлы түсірілген деректі фильмде құрдастары Қалихан мен әбікен жайлы керемет теңеу айтқан. Ол кісі Қалихан қасқыр секілді тура шабам дейді де арандап қалады. Ал әбікен айтыстың қабыланы ғой, қай тарапыңнан баспалап келетін байқамай қаласың дейді. Айтыс өмір аламанында сан мықтының екпініне шыдап берген әбікен Сарыбаев 1988 жылы 11 қарашада көз жұмды. Соңғы 35 жылда өзіне жайлы мекен болған Балғалысының етегінде жер көрпесін қымтанып жатыр. Соңында жыры өсиет сөзі қалды. Ол өз шәкірті Айтақын Болғақовқа жазған бір хатында: «Басшыларға айт, ақын жеңілмейді. Дұрыс баптамаған халқымен ер жеңіледі. Осы жағын ұмытпа. Кездескенше қош. Сәлеммен қарт ақын Қайтпас әбікен Сарыбаев» деп аяқтапты. Жетісудың халқымен ер жеңілген кезен кейінде қалды деп үміттенейік. Қош келдіңіздер хабарымызға. Айтеке, мынау енді материалдан кейін бірден өзіңізден бастасақ. Ұстазым дейсіз. Әбікен ақын қандай ұстаз еді? Мен айтыста екі ұстаз болды жалпы. Біреуі Әсет Керімбай, өзінің туған ауылында, ол марқұм 30 жасында қайтыс болып кетті. Әбікен ағаны мен 78 жылы осы облысқа алғаш Лениннің 100 жылдығына орай үлкен айтыс өтті. Сол кезде мен мектеп бітірген кезім, ұстазым айтысқа келді, мен айтысты көрейін деп келген кезде Әбікен ағамен таныстым. Сонда менің ұстазым Әсет Керімбаевпенен айтысты. Ол кездегі айтыстардың өзі тарихы бөлек еді ғой, кішкене колхоз совхозды мақтайтын, кемшілікті мақтайтын, партияны жырлайтын, тақырыбы бөлек болатын, рамкадан шықпайтын жаңағыдай. Сол кезде қонақ үйде таныстым. Былай ашық кісі,
қалжыңда отырып, әр қалжың айтқанның өзінде бір түйреп отырады. Мінез бар екен, мінез бар кішкене. Соның бауыр басып кетті, содан бастап мен қаталса бастадым. Кейін ұстазым қайтыс болғаннан кейін, мен өзім 87-ші жылы республикалық айтысқа келетін, радиолық айтысқа алға шыққан бағымда, сол кісіден қаталысып тұрдым. Қаталысып тұрып, Қызылордаға барған бір айтысымда мен қатты жеңілдім. Қайтып айтысқа беттемейтіндей болдым. Сол кездегі жазған хаты ғой жаңа кісінің маған. Ақын жеңілмейді, баптамаған елі жеңіледі. Бұл кісінің маған айтқан ақылы өте көп. Халқа маған 18 жыл ұстаздық етті деп айтып отыратын. Мен халқа жапсырбайдың өзінің көзін көрген жоқпын. Бірақ Сәкен Иманасов жазушымен сөйлескен кезінде халқа туралы да маған пікірлерін айтқан. Халқа өте бір қиқар ақын. Шатақ айтқанынан қайтпайды. Сонда халқа қандай ақын еді деп сұраймын ғой Әбікен ағадан. Сол кезде айтатын. Ол кісінің мына айтысар кездегі тәсілі мына Әбікеннің бойындағы қалқаның бойындағыдан алғаны ғой деп ойлаймын өзім. Әбікен аға домбыраны анда-санда бір қағып қоятын. Әзіргілер сияқты проигрыш ойнап, елді дүрліктіріп алып, сөнен кейін барып түспейтін ол кісілер. Халық талға салмайды дейсіз бе? Шыққан уақытта а деп шығады, домбыраны бір қағып қояды да, сонан кейін сөзді қол жібереді осылай. Өйткені айтып отырғаны бізде мынау қабан жырау алты қырдың астынан айғайлап келеді екен бір ауылға айтысу үшін, неге жылау үшін, құлағын бұрап шыңғырып. Мына Кенен Әзірбаев мұртын қағып отыруы, мына мұртын жылап отыруы, Әбікенде де бар еді, ақсақалда да сондай бар еді. Бұл кісі қағып қойып, домбыраны қойып, сонан кейін бір қағып қойып, сонан кейін айтысқа жіберетін. Сіз енді алғаш осы айтыс сахнасына шыққан кезде енді шәкірт болып жүрдіңіз ғой. Сізге қандай кеңестер айтушы еді? Ол кісі маған айтатын, сен бірінші бірден басталма дейді. Ішіне кір мақтап дейді. Ішіне мақтап кіріп отырып, бір екі рет жібер, сен төмпештесін, сонан кейін еркін сыпырып бара жатқан кезде ішінен кіріп шал деп айтатын. Ол кісінің ақылы маған сондай ылғи айтатын отыратын. Демек өзінің де тәсілі сондай ғой. Тәсілі соған қалқаның үйреткені деп отыратын. Жақсы. Енді мына сіздің өнеріңізде ақын ретінде Әбекеңнен қандай із қалды? Ол кісіден алған ізім көп менің. Менің бойымдағы, жалпы мына Балғынбектің бойындағы юмор, сатираға еркіндігіміздің бәрі осы. Мен Әбікеннен алдым, Әбікен Балғынбек менен алды. Досан аға, мынау енді жақында осы Сарыөзекте Көкен Шәкеев пен Әбікен атамыздың айтысынан үзінді қойылды. Сол кезде осы айтақынның ағамыз бен Әбікен атамыздың бір айтыстарының мақамы ұқсас көрінді. Әлде мен жаңылдым ба айтақын аға? Мен ол кісінің мақамдарын салу үшін мен ол кезде дауысым жіңішке болды. Мен бертін келе жатқан бертін келген кезде мына Әсемқан Қосбасаровты көрдім, мына Әлімқұл Жамбыловтардың, мына Әбікен аталарымыздың мақамдары бір бірімен асты. Жетісудың мақамдары ғой. Кейін дауысым кішкене жуарғаннан кейін бар, осы кісілердің мақамына кейіннен салған бар. Әлгінде де айтқаным рас. Енді олай болса сол айтыстан бір үзінді тыңдап көрсек қайтеді. Сөз арқауып бірлестік туысқандық, бір одақ бәріміз бір туыстадық. Мерзімді жарты ғасыр артқа тастап, тойына елу жылдың жуықтадық. Әгегім, әгегім ай, тағы да ақындарға ұран тастап, көтердім дауысымды аспан қасқақ. Шырқатып көңіл күйім селдей тасып, думанын өлең жырдым кеттім бастап. Әгегім, әгегім ай, қабыл ал сәлемімді Әбікенім, жолымыз амандасу әуел бастақ. Жақсы сөз жанасығы деген бар ғой, барыңды ортаға сал қалма жастап. Әгегім, әгегім ай, ақынем шаршы топта шаршамаған, сөзімді қалқым ұғып қол қалаған. Айтысқа меніменен шықшы көкен, сен болсаң жырдың жүгін арқалаған. Ақынға сөз бітемен мақтанбаса, өзіңнен келер сөзден сақтанбаса. Оңайда әріптесім оңай шауып, көмейден асыл сөзің ақтармаса.
Нағашым Сәкен Сәбит Ғабит Мұхтар жүйрікті жүрісінен танатыңдар. Мен өзім дәл солардай болмасам да, жасымнан өлен жырға болдым құмар ай. Ай одақта атай келе талды қорған, табыста келе жатыр таймай жолдан. Төк бақын төгіл мақын көп қой бізді, үйрендім топқа түсіп мен солардан. Жерім жоқ мен біреуден қорғалаған, жырым бар көмекейден сорғалаған. Кім менен айтсам да шаршы топта, намысым облысымның қорға баламай. Ай көкшенің көгершіні келді ұшып, мен сені өлен жырмен алдым құшып. Бермесем саған кезек болмайды енді, барады өң мойымнан өлен қысып. Сұрасан елім даман, жерім даман, жарасар амандықпен басқан қадам. Ел жұртын балашаған аман болса, ерлерің Көкшетаудың айтшымаған ай. Алматы шақырған соң келіп едім, жырыма арқау қылып Көкше елін. Елімнің ішіндегі таңқы шыққан, айтпақпын ерлерімнің еңбектерін. Әгигәгім, әгигәгім ай. Аз емес облыста мақтар кісім, бұл жерде уақыт аз ғой сізге түсін. Менімен шайқасуға жарамайсың, болса да аға алмастай отыз түсің. Әгигәгім, әгигәгім. Ай ақынға шабыт келмей сөз келеме, іздеген сұраған қау кез келеме. Ақыным өленінді дұрыс табай, болғандай үлгінеге өзгелерге вай. Жеті судай жер бар ма, нұрмолдадай ер бар ма, шәкіртіне сабаздың Көкшетауда тен бар ма, астыда кен үсті кен текеледей жер бар ма. Көрсеткіші жоғары, ауданымыз қоғалы, құт береке жері бар, 193 ері бар. Гвардия ауданым, табыстан қалған жері жоқ, байлығының кемі жоқ, қосылған ұлы дүбірге шықты 15 ері боп. Құлашты кенге серпіді, облыстың елі боп, ауданымда шамшырақ, тұңғыш шыққан осылар, айтпайтын сөздің жөні жоға. Ай Көкшетау жер шоқтығы мекеніміз, бар шығар тағыда айтар есебіңіз. Қайтсе де талды қорған жеткізбейді, бұл анық мойныңызбен көтеріңіз. Жарасар алсаң келіп бізде нұсқа, болмаса күрмеуіңе жібін қысқа. Сөз кезегін көкенім саған бердім, ал енді домбыраңды қолың ұстау ай. Әбеке Көкшетауға келіп кетші, гүлденген аймағымды көріп кетші. Күндестіктен бірлестік жақсы деген, табысыма зор баға беріп кет шал. Әгигәгім, әгигәгім ай. Бәрекелі. Бүгінгі хабарымызда, енді ортамызда ақын ақсақал әбекеңнің де балалары отыр. Жалпы ол кісінің табиғаты, болмысы, мінез қандай еді? Ақын деген енді бір тума тұлға ғой. Ол әдімде оқып алатын мамандық емес. Ол жаңағы тұрмысынан біткен қалан. Ол сахнада ақын ретінде бірде басқа адам еді, үйде бізге әке ретінде бірде басқа адам болады. Үйге келгенде бізді еркелетіп, маңдайымыздан иіскеп сағынып келеді ғой енді. Ал енді айтыстың сахнасына шыққанда кәдімгі қарсыласпен күресетін адам сияқты арқаланып, жондап, осы
сондай бөлек бір тұлға болып кететін. Өрмінезділік, жігерлік байқалып тұратын дейсіз ғой. Ал енді байқай менде өте мейірлі, кең жүрек әке болған сияқты. Сіз өзіңіз әке жолын қуып былай ақындық жолға түскен жоқсыз ба? Жоқ, енді мен жаңада айтып кеттім ғой сөзім басында. Бұл енді жаңағыдай оқып алатындай мамандық емес, ол әркімге берілген. Сізге енді былай өтпеген ба дегенім ғой. Енді маған енді ондай жұқпапты әкемізден. Мен өзім негізінде әкемнің өмірге деген төзімділігі, өмірге деген ұстамдығы, отбасына деген сүйіспеншілігін мақтан етемін. Енді тірі болса 90-ға келер еді деп жатырсыңдар. Енді әкеміз өлсе де Абай атамыз айтқан ғой. Өлді деуге бола алмайтындар шу, өлмей тұғын артынан сөз қалдырған деп. Әкеміздің артында жыры қалды, жоқтаушы елі қалды. Сондықтан да әкемнің елге берген өнерін мақтан етемін. Айтатын басшылар да адам дейді. Басшылар ол көпісі 10-15 жыл басшы болады дейді. Ол да ертең біз сияқты қара жаяу болады. Бірақ халық мәңгі халық ол дейді. Ел. Сондықтан елдің мерейі үстем болса, ер азаматтары әр уақытта елінің ортасында сыйлы дейді. 2008 жылы осы бір негізгі туып өскен жеріміз, қазіргі қол бірлік ауылы, ол кезде гвардия болатын. Соны айтты, мен сол жаққа ертіп барсаң, осы түс көріп жүрмін, кетіп қалар ма екен мен осы, деп содан Сарбай атамыздың басына бардық. Барсақ бірлікте бір ақ үй қалыпты. Ол өзінің құрдасы Ыбырай деген кісі екен. Сол екеу үшеуміз бардық, серік бар, жаңа қорымның басына Құран оқып қайтқан кезде ана кісі екеу сөйлесіп, өзі құрдас адамдар бір-бір қалжыңдасады ғой. Сонда шіркін қайра мен туған жерім деп соған маған айтқан, мына сөзді есіңе жаттап ал деді. Туған жер қайрақ, мен қосағашым. Балалар осы арасын біліп алған. Қайрақты қосағаштың елі мықты, күзеткен отанының шекарасын дейді. Сол кезде мен ойлам, үйі жоқ, даласы жоқ, бұл жерде қай жерде шекара бар екен десек, тау ғой. Сонда жаңағы шекарашылар заставасы дейміз ғой, сол бар екен. Көңілі толып жадырап жүрген кезде ол кісінің әрбір адымы өлең жыр деп айтсам болар еді. Естелікті айта берсек, таңды таңға ұруға болады. Мен өзі әкешіміздің үлкен ұлдары қайтыс болғаннан кейін 6 жыл еркек балаша киіндіріп өсірген қызымын. Менің артымнан Әсипай деген атыма ұқсас, Әсияға ұқсас Әсипай деген інім дүниеге келді. Ол Әсипайдың артынан ілескен серік деген інім дүниеге келді. Енді сонда менің қазір көз алдыма елестеп отыр жаңағы Қызыл Отауда меңгеруші. Ол кезде көлік жоқ. Қыстағы көлігі атқа шеккен шана, жаздағы көлігі салт ат. Сонда қыстың күні мені тонға орап, шанаға салып тастамайды. Осы менің еркек балам деп. Сонда барған жерде дастарқанның басында мен шаршап құлап кеткенше әкемнің өлең айтып отырғаны есімде. Сол таңды таңға ұрып өлең айтатын. Халық барған жерде... Ол сақын ғана емес, әнде шырқайтын. Әнде шырқайтын, жыршы да, сол көзбе көз жаңа отырған жерінде жаңағы дастарқанның басында отырған адамның жақсылықтарын, дұрыс емес жерлерін бәрін әнге қосып, бірден суырып алып айтып беретін. Ұстаздарын құдай көретін ғой ауылдың адамдары. Сонда айтатын, ұстаз болыңдар, балаларға білім беріңдер деп. Міне сол кісінің айтқан өсиетін мен, міне 36 жыл болды мен білім саласында қызмет етіп жүргеніме. Ұстазсыз? Ұстазбын. Бәрекелді, тағы бір қолшап ұлақтасын. Айтыскердің жалпы кез келген өнер адамының бабы мен бағы жарына байланысты ғой. Енді Разиханамыздың мінезі қандай еді? Енді анамыздың мінезі, ол кісінің мінезін Жібекке теңесең болады. Жібектей. Жібегім деп отыратын әкеміздің өзі. Онша бір оқыс мінез деген, бір бейберекет сөйлеу, балаға айқайлап ұрсу дегенді біз көрген жоқпыз.
мынаны осылай орындайсыңдар деді. Бірақ ауыз сөз ол біз үшін берілген бұйрық. Істейміз, көреді болды. Ешқандай бізде ұрып немесе мынаны орындамапсыңдар, мынаны сөйтіп берсіңдер деп онда ешқандай бір қоқаш мінез көрген емеспіз. Әрине енді жаңа әңгімелеріңізден байқап отырмыз, ол кісі Қызыл Отауда мысалға, ауданның мысалға беткестор ақыны, ол кезде енді жаңағындай іс сапармен сыртқа апталап кету деген көп болды ғой. Енді ондайға шыдап, ешқандай мінез көрсетпеу дегеннің өзі сол үлкен бір не ғой, жаңағы мінездің жібектілігін, салмақтық, сабырлықты айтып жатырсыздар. Жаңа шешеміздің мінезі қандай дейсіз? Мысалы, кейіннен жаңа Қызыл Отаулар аудандық мәдениет бөліміне ауысты ғой. Сол кезде автоклубпенен жаңағы шабандарды аралап кететін, керуен болып автоклубтар керуен болып кететін. Сол керуен болып кеткен автоклубтың бүкіл мүшелері, ішіндегі әншілері, артистері түгел келіп сол Балғалдағы әбікеннің үйіне түсетін. Сонда сол бар халықты күн десе күн, түн десе түн бір қабақ шытпай шешеміз қарсы алатын. Сол үшін де үйден қонақ үзілмеген ғой. Апамыз өте жақсы кісі болған. Сізде көрдіңіз ғой көзін. Ол кездегі шайырлардың бәрі шабытты шараппен шақыратын кез ғой. Өт дәурен өтті, оны жасыратын ештеңке жоқ. Біз облыста айтыс болатын болып, әбікен атамыздың үйіне барып түскен түнімен дөңгелетіп ішкен бәрі. Сонан апамызбен жанашып ертеңгісін жол жүрмей қала ма деп бір екі бөтелкені тығып тастапты. Сіз жаңа ертеңгісін тұрып бәрі бастар сынып тұр жүрейін десе бас жазылмайды. Бізде Тоқтағұл деген қоғалдың ақыны болған, сол Тоқтағұл Жарбасов деген сол апамызға қарап айтады дейді, жеңеше жатамысың, тұрамысың, ағаның жарып тұрған шырағысың, түнімен дөңгелетіп арақ беріп ертеңгісін елдің бәрін қырамысың. Енді біз осы шара барысын біраз елге таныстыру мақсатында шағын материал дайындап едік, содан көрсек, одан кейін ары қарай әңгімемізді жалғастырамыз. Жақсы, экранға жер салыңыздар. Әбікен ақынның 90 жылдық торқалы тойы жыршылардың арнауымен басталып, жас өрендердің жырларымен өрілді. Ақын атындағы мәдениет үйінде өткен бұл шараға аудандық кітапхана ұйытқы болған екен. Залға лық толған жастардың әбікен шығармашылығына деген қызығушылығы қайран қалдырды. Өмірдің көнеміз ғой жазуына, жол бермес, көз жұмсамда қажуыма, обалын көтерембе мен солардың көп ақын ұнтақталған азуымда. Ақын жалған сөйлемейді. Әбікен осындай өр, өзімен замандас талай ақыннан өнерін асырған жүйрігет. Топ жарғанын жылы қабаққа да жарытпаған қызыл басшыларға өкпесі баршылық болатын. Бірақ мансап жалған, ақын мәңгілік деген сөз расқа шықты. Көз жұмғаннан кейінде көп еленбей келген, мол мұрасының жұрнағы пышақ қырында екі кітапта сақталып келген дарын иесі биылғы 90 жылдығында ерекше дәріптелуде. Сеңнің қозғалуына ақынның іздеген халқы, зиялы қауым, ұрпақтары ықпал еткен. Менің әкем Әбікен Сарыбаевтың өзінің жаңағы өскен жер, туған жер осы Күреңбел өңірінің орталығы Сарыөзекте 90 жылдығын атап өтіп жатыр. Осы аудан көлемінде аталып жатыр. Ризамын, көңілімнен шығып жатыр. Осындай іс-шаралар алдыда бола берсе екен деген ниеттеміз. 14-ші сәуір күні Жоламан, Қарашоқы, Сарбастау ауыл округтарында қазақтың дүлдүл ақыны, біртуар ақыны, Жетісудың бас ақыны Әбікен Сарыбаевқа арналған дүлдүл ақын, дара ақын деген үлкен мәдениет күндері аясында үлкен іс-шара аталып өтілді. Біздің негізгі мақсатымыз осы дүниеден өткен ағамыздың творчествосына көңіл бөлу, ол кісінің творчествосын дәріптеу, сонымен қатар жастарды осы кісі арқылы, осы кісінің өнегесі, өнері, өмір арқылы тәрбиелеу деп ойлаймын. Жүз топта қаршығаға әлдірмеген, айтыс, өмір аламанда сан мықтының екпініне шыдап берген Әбікен ақынның 90 жылдық мерейтойына арналған басты шара мамыр айының 13-і мен 14-інде осы кентте өтпек. Республикалық додаларға Жетісу атынан түсіп жүрген айтыскер жоқтың қасы жалғыз Жандарбек Бұлғақов.
Ақынның шәкірті Айтақын Бұлғақовта 1991 жылы Әбікен Сарбаев атындағы айтыста қанаттанып, жыр көгіне самғаған Балғынбек Имашевта айтысты қойды. Батыр елдің намысы айбыны болса, ақын елдің ар емес пе? Осы жағын ойланғаным жөн екен. Мынау енді бүгінгі хабарымызда Кербұлақ ауданының басшылары да келіп отыр, арамызда Болысбай аға. Мынау ақынның аузы дуалы, сөзі мынау тасқа басылады дейді ғой. Кезінде осы Әбікен ақын мынадай бір өкпе назын айта барған екен де, өкпем бар облыстық керлеріме айтайын сөкпеңіздер келгенімде, ақындық Сарбаевта баға бар ма, қауқиып отырғаным төрлеріңде біреншін айтқан екен деймін де. Қазір енді сол ақынның сөзі жас ұрпақтың, жас ақындардың аузында жүр, облысты сынап жүрмей ме сол ақындар? Ол кісі өз тірігінде айтатын, мал басында жүрем жаңа Қызыл Отаумен, сол кезде аяқ асты қоңырау шалынады, Талдықорғанда айтыс болады, Алматыға айтыс болады деп кейбір ақындар дайындалып келеді, барлық жағдай жасалған. Сонда бізді сол даладан келгенде сразу долдағы қосып жібереді да, кейде дайындығымыз, сіз айтқандай жаңа Қызылордаға барғанда дайындық болмады дегендей, дайындықсыз кіріп кететін кездеріміз болады деген. Ол кісінің енді сол кездегі аудан басшыларына деген өкпесі қара қазандай десем де болады, бірақ соны бір айтып беттеріне басып өтпеген, ішінен тыңған адам. Өз кезінде бағаланбады ғой кісілер, бірақ біздің соны қазір сын түзелмей мін түзеледі дейді қазақ атамыз. Сондықтан біз соның орнын жауып қазіргі отырған ауданымыздың басшысына да рахмет, міне барлық облыстағы бір адамдай қолдап Әбікеннің осы 90 жылдығын қалай өткіземіз деп күнде хабарласып отырған үлкен басшылардың есебіне мен жауап бере аламын. Өйткені қалай өткіземіз, қалай атап өтеміз деп ауылда жаңа өзінің жерленген жаңа зиратын көрдіңіздер, ауылдың жігіттері даже соның жолына дейін жүйт жасайық деп жатқан бар. Ол жаңа тәтем айтқандай, қарындастарым айтқандай, ақын өлсе де оның еңбегі, оның жаңағы аты өлмейді дегендей қып сол кісінің атын шығарып жатқан еңбегіміз шығар деп ойлаймыз. Сол кездегі бермеген қарызымыздың өтеуі болсын деп жатқан шығармыз. Бәрекелді. Мынау енді мәдениет бөлімінен де келіп отыр. Сол кісіден де сұрасақ, жалпы жаңа айтып жатырмыз, мүмкін осы хабарды пайдаланып тағы да бір хабарландырып берсек болады. Газеттерде мүшәйра жарияланып жатыр, иә, байқау. Одан бөлек жас ақындар айтысы болады дедіңіз бе? Қанша ақын қатысайын деп жатыр? Жалпы жаңағы аталып өткен іс-шарамызға көлемді жасалды. Енді осы ұрпақтармен ұлы серік, осы әсебай ағаларымызбен ақылдасып аудан әкімдігінде үлкен кеңес өткіздік. Өзіміз сол жоспар жасалды. Сол жоспардың негізінде жаңағы айтып өткендей жыр мүшәйрасын осы екі ай бұрын жарияладық. Оған түгел Алматы облысындағы барлық ақындар, жас ерекшелігіне шектеу қойылмайды. Қазіргі күнде Кербұлақ жұлдызы газетінің бетіне бірнеше ақындардың өлеңі шықты, әлі де жиналды. Сол 13-іне дейінгі уақытта түгел жариялаймыз. Бұл сол шараның біреуі, мүшәйраны өткізу. Екіншісі енді 13-ші мамырдың ақындар айтысын өткізейік деп жатырмыз. Жалпы жас ақындар арасында мына үлкен айтыскер ақындар енді олар шығып жүр ғой. Жалпы жас ақындар Әбікен ақынды танимын ба деген мақсатта ұйымдастырдық. Мен күнделікті жұмыс жасап олармен хабарласып отырмыз. Жалпы ақындар, жас ақындардың ізденісі өте көп, күнделікті маған хабарласып отыр. Бүгінде 20 ақын тіркелді. Әбікен ағамыздың жаңа мінезі сол кездегі басшыларға жақпаған шығар, бірақ халқына жаққан. Халқы ұмытпайды ол кісінің айтқандары. Осы жерде мен қазір байқап отырмын, мысалға жазылған мақалаларда зерттеп жазып жатқан журналистердің бәрі Әбікенді бір өмірге өкпелі ақын қылып сипаттағанды соған бейім болып бара жатыр. Керісінше, Әбікен өмірмен арпалысып өткен өр ақын. Кезінде Әбікен ақынның екі кітап шықты, оған Бақыт Әлінов деген КСРО журналистер одағының мүшесі Кербұлақ жұлдызын ұзақ жыл басқарған ағамыз мұрындық болды. Пышақтың қырында екі кітап. Қазір елдің бәрінің Әбікен ақын дегенде айтатыны, мысалға келтіретін сол Пышақтың қырындай екі кітаптағы өлең жырлары. Бағана сіздер сөздеріңіздің басында айттыңыздар, мына зерттелмеген ақын деп. Құдайға тәуба, биыл 90 жылдықта Әбікеннің мұрасы зерттеліп жатыр. Біздің қазір айтып отырғанымыз Әбекең өкпелеген екен, ренжіген екен дейді. Мына мансап деген дерт бар.
Мансап адамның кеудесін алғанда адамның көзі байланады. Бірақ мансап жалған. Ақын мәңгілік. Мансап бүгін бар мансабыңды ертең күні жел шұрып әкетуі мүмкін. Ал ақынның киелі жыры ғұмыр бақиға қалады. Айтақын аға, енді жалпы Әбікен атамыз ғана емес, Мұқаш Байбатыров, Асыл ақын Қалиев, Темірғали Рүстембеков секілді ақындарымыз да ұмыт болып бара жатыр. Жалпы осы ұмыт болмас үшін не істеу керек? Мен осы жақында өзім басқарып отырған газетке ақындарды алаламайық деген мақала жаздым. Үлкен мақала шықты газетке. Бізде бұл советтік дәуірде де, бұрынғы Талдықорған облысы кезінде де ақындарға қанша құрмет бөлмеген. Әзірде де Алматы облысы ақындарға қанша зер салып отырған жоқ. Айтыс кезінде ғана мына Алматы облысының маңайындағы, Алматы қаласының маңайындағы Алматы облысына бағынышты аудандар ғана ақындарына ерекше құрметтейді. Мысалға Сүйінбайдың айтысы өтіп жатыр, Бейіл Әсемқан Қосбасаровтың айтысы өтейін деп жатыр, 100 жылдық өтейін деп жатыр. Ал соның тасасында жаңа Темірғали Рүстембеков 110 жасқа келіп отыр. Бүгісі екі көзі су қараңғы Ленин орденінің иегері болған. Бүгісі жырлаған уақытта Құдай таңды таңға керемет ақын болған. Мына Қуат Тербаевтың несі өтейін деп жатыр, ол сіздер сияқты аудандаған облыс келгендеген өтейін деп жатыр. Мына Әбікен Сарыбаевтың да 90 жылдығы мына баласы Серіктің арқасында, осы қамшылаудың арқасында келіп отыр. Әйтпесе біздің әлгі мәдениеттің, әлгі ылғи мәдениет сынап жазатын осы, олар маған әлгі өкпілей берсін. Әбікен Сарыбаев ол күрескер ақын болған. Иә, қоғамға ренжіді. Ол халыққа ренжіген жоқ. Өзінің орта сүрген қоғамына ренжіді. Өйткені оның еңбегін сол кездегі қоғам бағаламады. Ал әзірде бағалап жатқан шамалы. Мысалы айтыстан шығып бара жатыр Балғынбек. Оған атақ берген жоқ. Бүткіл республиканы дүрілдетіп, алтынды облыстың қанжығасына салып жатыр. Жандабек атақ берілген жоқ. Маған атақ берілген жоқ, егер жеке басымды айтпай қояйын деген өзінде бұлай айтатын болса. Біздің Алматы облысында мәдениетте деген, бір мәдениеттің саласында деген жұмыс жоқ. Біз жаңағы аудан бойынша деп отырсыздар, енді көрпеңге қарай көтерілді ғой. Аудан бойынша өткізгенде де біз жаңағы жас ақындар жинап алып келіп, ақындар айтсын, жасай салуымызға да болар еді. Біз өйткені жоқ, бірінші бағытқа біз қойдық мүшайра. Жазба ақындар. Әбікен атамызға, ағамызға еліктеп жатқан шығармаларына мен өзім риза болып тұрмын. Сарқан төңірінен түсіп жатыр. Сарқан төңірінің газетінің бас редакторы бастаған бәрі жазып жатыр. Оны қазір еліктен өткізіп жатырмыз. Енді түскеннен кейін. Жалпы Әбікен Сарбай бұл айтыскер ғана ақын емес, бұл поэзияның екі тізгінді тең ұстаған ақын бүгісі. Сол советтік кезеңдегі мына облыстық Октябрь туы деген газетті алып қарап отырсаңыз, тігінісін алып қарап отырсаңыз, ол кісінің арқарлық туралы жазған, мына Алтын емел қорығы туралы жазғаны, жалпы жетісуді жазған жырлары өте көркем жазылған. Мына кез келген айтыскер ақыны поэзия ақыны бола алмайды. Өйткені біз кейде асып тасып төгіліп отырғанда буынымыз кетіп қалады. Мақамның ырғағымен өткізіп жібереміз, сөзбен жылдамдатып өткізіп жібереміз. Мына кісінің өлеңдері мына аттың тұяғын тағалағандай, төрт тұяғына тең түскен, таға түскендей. Кез келген Әбікеннің поэзиясын қараңыз, бұл керемет өлеңдер. Суреттеу, жетісуді суреттегенде керемет. Бұл Ілиястан алған үлгісі бар, Қалқадан алған үлгісі бар, Бақтыбайдан алған үлгісі бар. Соны менің бұл ауыз әдебиетіммен қоса әзірге сол кездегі поэзиялардың сіңіріп отырған ақын бойына. Тең ұстаған ақын. Бұл кісінде ақын. Және де бұл кісінің сол кезде енді 86 жылғы оқиға барлығымыздың есімізде ғой, иә? Соның арада бір жыл салып ау деймін. 87 жылы сол қанқұйлы Колбинге жазған хаты туралы да ешкім көп біле бермейді ау осы? Білмейді онда. Хатқа байланысты айта кетсем, 86 жылы, 87 жылдың көктемінде Колбинге жазылған хат, бұл хаттың мазмұнын ешкім білмейді. Өткенде ғана ол хат қайда өзі қазір? Ол хат мысалға Колбинге хат жазылды. Колбинге кеткен хатқа Талдықорған сіздің хатыңызды алды деп печаты басылған конвертін облыс басшылары бірнеше мәшинемен келіп Малайсарда тұрады, ол жерде өмірдің ақыр күндері Малайсар деген ауылда өтті, сол жерде әкеліп қолына ұстатып кетті. Бұл хаттың мазмұнын оққан жаңағы Бақтәлім ағамыз дедім ғой, сол кісі ғана, сол кісінің енді ол кезде бақылау күшті ғой, жазып кеткен бір ауыз сөзі бар. Әбекеңнің Колбинге жазған хатын оқыдым, ішінде ұят сөздер көп екен деді жазуы. Енді ол ұят сөз не болуы мүмкін, Колбинге не жазды? Ол енді ол кісілермен бірге сол қазір Бақыт ағамыз да қайтыс болып кетті, сол жаққа кеткен дүние. Негізі Әбікен ақынның 90 жылдығы осы Талдықорғаннан басталды. Кәдімгі облыстық тілдерді дамыту басқармасы, Ахмет Кендірбекұлы ағамыз басқарған тағзым деген шарада әкеміздің
жаңағы бил 90 жылдығын фильмін көрсетіп еске алып өткізді. Одан кейін мысалға өзіміздің Әмір Әрін ағамыз басқарып отырған Жетісу газетінде Мәди Алжанбайдың үлкен мақаласы басылды. Сондықтан да біздің мына ауданның азаматтарының істеп отқан еңбегі зор еңбек. Ол айтқан кезде үйткені қазіргі қысылтаяң кезеңде түк жоқ деп бюрократияға салып отырбаса біз түк істей алмас едік. Сондықтан да бұл кісілерге де жаңа алдында бастамашы болған ағаларға да көп рахмет айтқым келеді. Өлі риза болмай тірі байымайды ғой. Оның үстінде мына Жәңгір ханды айтамыз. Жәңгір ханның қасіреті Исатаймен жауласқанда емес, оның дұшпандарының сапында Махамбеттің болғаны. Махамбеттің 30 жылдар өткір жылдарының арқасында біз қазіргі сол кезде қазақтың Жәңгір ханға деген көзқарасын білеміз. Сондықтан да жаңағы ақындық Сарыбаевта баға бар ма, қауқиып отырған мен төрелеріңде деген бір ауыз сөз ақыннан қалған. Сол кезеңдегі басшыларға берілген баға. Және бұл баға өмір бақиға сақталып қалады. Енді бәріміз қоса кетейін дегенім, енді жаңағы Бақтановтың айтқан әлгі ұятты сөздер көп екен дегендегі, енді ол ағын ашынғаннан кейін ашы шындықты көбірек жазғаны ғой. Ашынып қатты қатты бір сөздер жазған шығар, ол енді әгі ұятты сөздер дегенге ол боқтық сөздер болуы мүмкін емес өйткені. Кім біледі енді? Ол кезде біз ондай сөздер естіп көрген жоқпыз. Жеті ата бабасынан тартуы мүмкін ғой. Атаңа нағылет көлгін деп. Сарыбаевқа емес, сол кездегі ақындардың бәріне көңілі болғанда, бап болғанда, Сарыбаев бүгінгі дәрежеде қалып қалмас еді. Өйткені сол кезде тұстарда Әбікен Сарыбаев атамызды Қызыл отаудан Қайдар Мамант деген ақын болған Сарқанда, сол кісіні қызылша суғарып жүргенде егістіктің басынан алып кетеді екен айтысқа. Егістіктің. Ол қайдағы бап, қайдағы күй, сүйтіп жүріп облыстың намысын бермеу деген, сүйтіп жүріп облыстың намысын бермей Көкен Шәкәевтен қарсыластарға анандай сөз айту тіркес деген, бұның бәріне ішкі қор, іште қор бар ғой. Ана жырғаулықты, дастанды, қисаны білгені, ана экономиканы алып біледі, соның ішіне сіңіріп отырады өзі, сіңіріп. Анадан алып отырады. Егер дақ біздің әзіргідей, біздің бабымыздағыдай бапталатын болса ол кездегі ақындар, әй білмеймін, су төкпейтін жорған нағыз өзі болатын шығар әзіргідей. Рахмет. Жаңа Әбікен атамызды еске алып отқанымыз, ол жастарға да, еліне де мынау күш, қуат әлгі еске алып отамыз ғой. Сол екі мәдениет үйінде өткен жаңа шарада екі баламыз айтысқанда, біреуі Көкен болып, біреуі Әбікен болып, сонда отырған ел Әбікенің өзі отырмаса да Әбікенің орында батқан баланың шыны Әбікен көріп бәрі қайта қайта қол соғады сол кісіге. Ал енді Көкенді енді қарсылас екенін түсініп отырған. Сондықтан осы мынау ұрпақ енді көріп отыр. Шынымен біздің Әбікен деген атамыз болған екен ғой деп. Себебі бізде қазір енді ол жыл сайын неге өтпей қалады деген жаңа сұрақ болып отыр ғой. Ал енді мысалға біздің осы шараны көргеннен кейін жастар, иә Әбікен атамыз болыпты ғой деп, осы 90 жылдықтан бастасақ та ары қарай Әбікен атамыз ұмыт қалмайды дейміз. Ал енді құрметті қауым, мынандай ештен кеш жақсы дейді, осындай әкеміздің еңбегі бағаланып, мен ол кісі туралы таң қайтуға болады. Еңбегі бағаланып, міне аудан көлемінде, жаңа облыс көлемінде міне басталып жатыр жақсы бастамалар. Аудан басшыларына рахмет, мәдениет бөлімінің бастықтары келіп отыр, көп-көп рахмет. Енді қазақта мақал бар ғой, шаңыраққа ие болып қалатын ұлдың аты ұл ғой шіркін қашанда деп, осы екі қанатты әкеміздің жаңағы Әсибай бауырым мен серкінім міне мұрындық болып осындай жақсы бастамалар көтеріп жатыр. Мен ойлаймын, әкеміздің аты ешқашан өшпейді, халық ұмытпайды әкемізді. Біз қыздар ылғи тілеуші болып отырамыз, тілектес болып. Не қылдеймін, әкеміздің жаңағы бір аунап жатқан шығар енді, әруағы әрқашанда қолдап қоршап жүрсін. Айтекеңнен бір өзінің ұстазының Әбікеннің жұрнағын көргендей боламын да. Бірден кейін басы жібереді, айты жібереді. Шәкірті ғой, қанша дегенмен. Бұл шәкірттен бұрын бұл ақындық. Алла тағала бұл кісілерге жаңағы көмейменен айыртылды. Осындай қоғамның көкейіндегінен айтсын деп берген. Сондықтан да мен ойлаймын, болашақта
біздің өлкеде де қазір Құдайға тәубе жүріп келатқандаймыз, ақындарға деген көзқарас өзгерер. Айтекеңде мысалға көз тірісінде бағалық баған дұрыс қой. Артынан кейін кетіп бағаннан кейін екі санды сабалап жаңағы жоқтап отырмай. 90 жылдық мандай дүбіргілесіп отырмын. Өзі жүйрік шапқан сайын қосады ғой, солай емес па? 100 жылдық мүмкін республикалық көлемде кетер. Соған жетейік. Ал енді расымен де Әбікен ақын туралы айтуға біздің бір хабар ғана жетпейді. Бұл хабармен ғана 90 жылдығы шектелмейді деп ойлаймыз. Одан да бөлек жаңа өздеріңіз айтып отырған шаралар жалғасын таба берсін. Ал енді біз хабарымыздың аяқтар тұсында ақынның үнін тағы бір тыңдасақ. Балаларға өсиет. Тіршілікте жар сүйіп, ол дүниеге барармын. Құдай қосқан жақсы ғой күн өзі мен баланың. Маңайына сипаса, қол жұмсақ қананың. Сыйласы бет адамда, дәулетке жетсе қадар қаламын. Күйеп жүрген жазында, ілгері басса қадамын. Судың өмір қысқарар, емінені жазамын. Кеудездерім тұрғанда, тірлікті айтып қоярмын. Қолдан келер шама жоқ, өмірді айтып соларымын. Көріп тұр кеуесі, азында мәңгі қазамын. Кейдем десе Құдайым көрсетпесін азабын. Белгісі болып жасамыз бір төбеттік моланың. Жанға басса жантайып, малында сипа болмайды. Жегідей десе кеміріп, сипаған мен оңбайды. Бағынтайса басынан дәулет қайтып қонбайды. Ақыл жоқ балалар, өлмедің деп қарғайды. Мәңгі кетсе ұйықтап, шыпан көз қып зарлайды. Досында кетіп қашақтап, маңа сенің бармайды. Ой пенделер, пенделер, бұларыңыз болмайды. Топырақ басына пенденемді, ұйқында сенің қанбайды. Жазасын жағын төппеш, сұрама сешкім жазбайды. Өмірдің көнеміз ғой жазуына, жол бермес көз жұмсамда қажуыма, обалын көтерембе мен солардың көп ақын ұнтақталған азуымда. Біз бүгін сөз еткен Әбікен ақын осындай өреді. Жалпы дүниеден өткен адамға атақ таңыптың да, құрмет қошеметтің де керегі жоқ. Өткендегі ірілерді ұлықтау тірілердің парызы. Өз арыстарын ардақтамағандарды болашақта ұрпағы да ұмытады. Ал қазақ бұны жақсы білген, ең бастысы осыдан айырылмайық. Болмысымыз бұзылмасын. Алдағы аптада амандықпен жүздескенше.